Алып бәрін біреу. Е? Сәлем, достар! Біз скуши алуға шықтық, иә, скуши ма? Короче, анау жылтырайтын манты, сол трендті іздеп шықтық. Қазір бүкіл магазин аралап табатын боламыз. Тапсақ, сіздерге көрсетеміз, қандай магазинде бар екенін айтатын боламыз. Бізде Аяла, Сұлухан, Бейбарыс, бұл екеуі бүгін ана садиктен, ана сабақтан қалып кетті үйде. Азын ұйықтап қалдық. Мен шығып бара жатырмыз. Еще бізде Нұрмұхамед бар, еще мен бармын. Бүйтеміз, иә, папа қалып кетті. Біз мына жақ, короче, мына жақта айналып, бүкіл жерді айналып іздейін деп жатырмыз. Төртеу несі қалам, күн ыстық, бірақ біздің жаңағы жылтырайтын мантыны көргіміз келіп, мен сонда да шықтық. Ау. Папасы жұмысқа кетті. Иә, папасы жұмысқа кетті. Аяла біздің көбелек көйлек алды, мынандай күшті. Айналшы, ана еще қанаты бар. Сұлухан да күшті көйлек алған, бірақ ондай сыртынан киім киіп алды, көрінбей тұр. Не ол, құстар ма? Күшті, күшті. Короче, біз сол скушиді алып көрсетіп, көп скуши алатын боламыз. Магазинде біз андай 100 бір нәрсе деп айтпай ақ қояйық, себебі андай магазинде аз болып қалуы мүмкін, себебі біз қанша күн болды іздеп жүргенімізге ше. Бүгін біз бір магазинге айтқанбыз, әкеліп беріңізші деп ше, сол әкелуі мүмкін, соған бара жатырмыз. Бір біз мына жақтан таппай жатырмыз ше. Короче, мына жақтың бәрін айналып, бүкіл магазинге аралап түсіріп келе жатырмыз. Мына жерде магазинге кірдік, оның ішінде де жоқ. Мына жақта үлкен магазин бар еді, соның ішін көрейін деп жатырмыз. Супермаркет. Супермаркетке барамыз. Шаршап қалдым ше аналармен. Олар шөлдедім, мороженое, суши, анау мынау деп миды ашып жатыр. Қазір әперемін. Компот. Компот қазір кішкене мұздай болып тұр, сосын ішеміз. Кішкене әбіршітіп жатыр. Біз жаңа нені іздесе, жылтырайтын мантыны іздеп жүріп, мынандайды алып алдық мына жерден, мына жерден. Кәдімгі арзан екен бағалары, онда қатты қымбат емес. Мынандай жер ғой, мынандай не ғой, тапиока. Тидот, тидот қой, иә, тидотта ішінде тапиокасы бар, сондай жеймін деп кірген. Сөйтіп мынандай мороженое алып шықты бұлар. Соған андай клубничный шай аламын деп алып алды. Енді ішінде мұз бар екен, сонда да жейміз, жейміз деп алып алды. Өзім ешнәрсе алмадым, мына екеуміз ешнәрсе жемедік. Күшті ғой екен, дәмі зор ма екен? Бірінші жеп тұр мыналар. Алдын ашылған таксимен өтіп бара жатқан кезде көрген ғой, сөйтіп әпер, әпер деп бүгін әпердік. Бейбарыс, берген. Сөйтіп жеп келе жатырмыз. Достар, біз шаршап кеттік. Мына жақты аралап кеттік, мына жақты аралап кеттік, ана домдардың, арғы домдар, жаңа мына домдардың алдында жүріп айналып кеттік. Короче, мына жақта бір екі магазин қалды, соны көреміз. Уже шаршадық, иә. Мыналардың абаған тауыса алмай жүр, алып алғандарына өкініп жатыр. Еріп, сүт болып кетті. Бұндай болмайды екен сендерге. Кішкене кішкене 2-3 теңгелік мороженое жеңдер болатын шамаларыңа қарап ше. Бірақ дәмі зор екен, иә да. Өскенде жейсіңдер енді, 5-6 сынып оқығанда ше. Суға мұзымашы, төгіп жатсың. Өйстіп әбіржіп қайтып барасың. Мұхаммед ұйықтап қалды біздің. Қайтып жатырмыз сөйтіп. Қазір тапсақ, көрсетеміз, таппасақ, доставка береміз енді, иә, Каспийден деп отырмыз, иә. Достар, біз наконец то таптық. Бүкіл районымызды аралап, Береке деген магазин бар екен, сол жерден тауып алдық. Қазір үйге барып распаковка жасайтын боламыз. Көбін алдық ше, шамамыз жеткенше алдық. Алты штук алдық. Бәрін екі екеуден, мынаған екеу, мынаған екеу, мынаған екеу алдық. Зорға тапқанымыз сол болды, басқа жоқ екен. Короче, біз қайттық үйге қарай. Қазір үйге барып распаковка жасаймыз. Достар, біз үйге келдік, қазір распаковка жасайтын боламыз. Дайындалып отырмын да, бәріміз түсіретін боламыз. Осымен түсіріп тұратын боламыз, өздері ашады, сіздерге көрсететін боламыз. Давай, біз алтау алдық. Мына жақта Мұхаммед бар ғой, әлі кішкентай. Мына жақта үшеуіне жеке жеке ашады әркім. Тастауға болмайды. Иә, давай. Короче, мына осындай күшті, күшті екен ше. Андай ашып көргіміз келіп жатыр, ішінде қандай түстер бар екенін ше. Тренд болып жатқан манты. Аласың, мен екеу аламын, содан екеу, мынау екеу. Давай, екі екеуден ашамыз. Бірінші кім ашады? Мен. Сулип ойнаңдар, давай, сулип ойнаңдар. Кім бірінші? Сулипа. Аяла түсіп кетті. Сұлхан, сен ойнашы Бейбарыспен. Сулипа. Тағы да Сұлхан. Сулипа. Сұлхан қырқып кетті. Сұлхан ашады бірінші. Қазір Сұлхан ашады бірінші. Аш. Коко. Бой. Коко. Давай, ашамыз. Сұлхан ашады. Сұлхан көріп алсын бірінші очередь. Кән, вау, ішінен мынандай көкшіл и жасылға ұқсайтын түс шықты. Короче, мындай күшті екен. Бір рет көріп жатыр, мына бәрі ұстап көргісі келіп, білгісі келіп бара жатыр. Давай енді, Сұлхан, сен екіншісін аш. Енді базар. Сұлхан. Өйткені базардан алғанбыз бір кішкентай, 500 теңгеден ше, ол онша емес болып қалды. Енді дәуін алып жатырмыз. Сұлхан екіншісін ашады. Асықпай аш, иә. Асықпай қойдым. Ашқың келсе, қазір ашасың. Секрет! О! Күнге қойсаң, басқа түске айналады ғой. Ба. Болды, енді Сұлханға бер. Енді Аяла екеуің сөйлеп ойнаңдар, давай. Сулифа. Болды, Аяла ашады енді. Аяла, Бейбарыс уже жындана бастады соңынан ашатынына. Қазір Аяла ашып алсын. Аялада қандай түстер шығатынын көрейік. Асықпай, әдемілеп ашамыз, иә. Кән. Мен басам. Қандай шығады деп ойлайсың? Сары. Уа! Екеуі бірдей екен. Мамасы, папасы болды мыналар, иә. Мына күшті екен, күшті екен. Сондай мыжып мыжып антистресс. Мына сыртындарын жуып беремін ғой деймін. Что то андай аппақ несі бар екен жылтырайтын, қарасаңыздаршы. Енді екіншісін аш. Надо секрет. Иә, оны күнге қоямыз, қандай түс шығатынын көретін боламыз кейіннен. Әртүрлі болады. Иә, асықпай ашамыз, кән. Оны папа. Күшті екен ше, мыжып мыжып алған. Еще ыдысымен бар, бағасы да күшті, күшті екен, в общем. Мама, мен білемін. Қандай шығады деп ойлайсың? Қандай? Фиолетовый. Мен білемін. Давай. Мама, мен білемін. Енді Бейбарыс ашсын, иә, сосын. Мен. Енді Бейбарыстың кезегі. Давай, Бейбарыс ашады. Сұлхан өзің түне отыр. Аяла, фиолетовый ауыстырып берші Сұлханға. Сұлхан фиолетовый алғысы келіп жатыр. Ана, ауыстырып береді әпшесі, иә. Әрқайсысын өз ыдысына сақ қойыңдар, Мұхаммедке бермеңдер бұны, болмайды. Бейбарыс, кән, қандай шығады? Асықпай, қандай шығады деп ойлайсың? Жақсы. Аш. Уа, сары шықты! Көрсетші маған қарай. Түрлері сүйкімді екен. Ана бір мультфильм бар еді, осындай андай, осындай тамақ жейін деп жатса, не болып, бала болып кететін ше, манты болып кететін. Сұлхан, күшті ма? Иә. Күшті болып жатыр. Давай, аш. Мама, сен де ашып алсай. Иә, қандай шығады деп ойлайсың? Ішінде не бар қазір? Кән. Мама. Саған. Мен. Кән, қандай шығады деп ойлайсың? Мама. Бізде ешқайсысынан жылтырақ шықпады, очень жаль. Шықты ғой көп. Ақ. Ақ секрет не ма, не? Иә, секрет. Мәссаған, мен бұны әлі онша түсінбедім ше, мына өздері түсініп жатыр. Кән, қандай күшті! Қандай шығады деп ойлайсың? Мына ше, мына мына жақта мынандай тұрса, ол секрет деген сөз ғой. Мәссаған! Мынандай тұрса, ол секрет деген сөз. Так, мен ақ деп. Кән, аш. О, тағы бір секрет шықты! Мәссаған! Қаяқтан біліп қойдыңдар? Армандарына жетті, күшті екен. Бізден жылтырағы шықпай қалды, өкінішке орай. Біз негізі өткенде Пиндодан алғымыз келген көп вообще. Сөйтіп мыналар айтқан еді да, мен қойшы деген едім. Сөйтіп енді заказ берсек, уже бір айдан кейін келейін деп тұр. Оған не қылмай қалайын деп тұр. Кәне, ашып көрейік. Бір, екі, ашшы, кәне. Бұның ішінен қандай шығады деп ойлайсың, Сұлхан? Қандай? Ашу, ашу. Hadi ашу. Қандай шығады деп ойлайсыңдар? Уа, жоқ, жоқ, пранк сендерге. Ондай шықпай қалды. Енді келесі жолы тағы да ашып көрсететін боламыз сіздерге. 100-ін заказ береміз. Күшті ма, ұнады ма сендерге? Ойла, оны қанша ақшаға алдық қой. Тағы да алып беремін ба саған? Бас берші ақты. Бермеймін. Бер. Бересі, Бейбарыс, не алып, бәрін бір үйде. Е, жайша ма, ұнамай ма, не? Е, бұлар білесің ба не болып жатқанын сен?